Ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Кәрім Мәсімовтің кінәсі дәлелденсе, 17 жылға сотталуы мүмкін. Оған мемлекетке опасыздық жасады, билікті күшпен басып алмақ болды деген, және лауазымдық міндеттерін асыра пайдаланды деген айыптар тағылған. 8 қаңтарда ұсталған Мәсімовті қамақта ұстау уақыты ұзартылыпты. Бұл туралы арнайы прокурорлар қызметінің басшысы Ризабек Ожаров айтты. Өткен осыған дейін 8 наурызда оны сотсыз қамау уақыты аяқталады деген ақпар тарап еді. Еске салсам, жаппай тәртіпсіздіктерден кейін Мәсімов қана емес, оның 3 орынбасары да ұсталды. Ал қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасының 1 орынбасары Самат Әбіш қызметінен босатылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Мәсімов және оның 3 орынбасары және де 2 бөлімше бастығына қатысты бірнеше істер қозғалып, тергеліп жатыр. Бұрынғы төраға мен оның орынбасарлары қамауда, өздеріңізге белгілі, олардың іс-әрекеттері құқықтық бағаны сот береді деп ойлаймын. Бірақ та енді алдын ала айтып кететін болсақ, аталған қылмыстар үшін қылмыстық кодексімен 17 жылға дейін бас бостандығын айыруға қарастырылған. Осыған дейін Ұлттық қауіпсіздік комитеті Мәсімовтың қымбат көлігі 4 пәтер мен зәулім сарайдың және 17 миллион доллардың тәркіленгенін хабарлаған еді. Тергеу барысында оның сыбайлас жемқорлыққа белшесінен батқаны да анықталды. Мәселен, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы болып тұрғанда шетелдік азаматтан 2 миллион доллар пара алған. Мұндай соманы қандай мақсатта қалтасына басқан әлі белгісіз. Ал премьер-министр кезінде бір бизнесменнен 2,5 миллиард теңге болатын элиталық тұрғын үй мен жер телімін алған. Thank you.